Гу президент мені жобаның мәселесі бойынша шақырды ма, әлде дизайн дұрыс емес пе? Оның Гу Цзэцинге күн сайын шыдайтындай психикалық төзімділігі қаншалықты екен? Президент, Цин ханым осында. Жақсы, кірсін. Мырза, мені не үшін шақырдыңыз? Жұмыс қалай жүруде? Бәрі дайын боп қалды. Мына жобаны қарағаннан кейін ресми түрде басталуына болады. Ойын алаңдары жайлы не айтасыз? Сенің құрылыс алаңына барып, бәрін өзің тексеріп келуіңе тура келетін сияқты. Олай болса, құрылыс алаңына барайын. Ертең мені жұмыстан соң күтпей ақ қой. Мен компанияда қалып, бәрін ертерек бітіру үшін кішкене жұмыс жасайын. Сені күте тұруыма болады. Керек емес. Түнде жалғыз өзің таксимен жүрген қауіпті. Оның үстіне, білуімше, жақын маңда сенің не туыстарың, не достарың жоқ. Сендегі жалғыз жол компанияда түнеу. Маған бәрін артық жұмыс істететін жаман бастық деп айтқандарын қаламаймын. Жеткізіп салсаң қуанышты болам. Кеш болды. Түскі ас ішіп келейік. Лиза, түскі ас әкел. Гу Цзэцин, менімен қандай ойын ойнаудасың? Не, менің кесірімнен тәбетің жоқ па?